Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге бұл мен Досымжан, менің қасымда Ероқа. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, бүгін біз Ероқа екеуміз өзіміздің ескі сеттерімізбен, яғни Free Fire'ды енді ойнап, YouTube'ты енді басып келе жатқан кездегі сеттерімізді киіп алып, бүгін топ бір алатын боламыз. Ал сіздер осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар. Өйткені біз миллион көрермен санына өте аз қалдық. Ендеше Ероқа, сандықтың астында қалып қойған өзіңнің ескі киімдеріңді киіп кел. Мен де киіп келейін. Еттік. Менің ескі сетімде шапка болған жоқ, менің ескі сетімде маска болды. Міне достар, мына маска, мына масканы көріп жылағым келіп кетті ше. Мен мына маскамен не көрмедім, досым ай болдым. Біз не көрмедік, досым ай деген маска ғой анау. Сосын ескі сетімнің үстінде мынау пресс болған. Бұл прессті маған Нұрғанат досым подарка қылып берген еді. Сол кезде мен қатты қуанғам. Ол кезде менде Free Fire аккаунтта ештеңе болмаған еді. Осыны подарка қылып берген кезде мен Нұрғанатқа айтқам, ертең дамып кетсем бар ғой, брат, сені ұмытпаймын дегем. Мен дамып кеттім, бірақ Нұрғанат Free Fire'да жоқ. Неге? Неге өмір қатал? Десең бәле ғой. Шалбардан пуховой шалбар және аяғымда мынау шлепка болған еді. Және мен сол бұрынғы уақыттарда, сол кездерде скиндері бар питомецтермен ойнамаған. Мен мынау Пончик деген пандамен ойнағам. Ол кезде мынандай скиндерім болмаған. Мынау жай ғана пандамен ойнағам. Ей, мен тигенде сенің қолыңа қолыңмен. Мә, мен ескі Ероханы көріп тұрмын. Ероха. Мен ескі Досикті көріп тұрмын. Бауырым! Достар, енді өзіміздің ескі сеттеріміздің тарихын айтып кетейік. Мен мына сетпен YouTube бастағам және алғашқы видеоларымды түсіргем. Және осы сетпен мен алғашқы жапкының ютуберлер шайқасына қатысқан болатынмын. Және сол жерде мен жақсы ойын көрсеттім. Сөйтіп танымал болдым. Ал Ероха, сен өз тарихыңды айтып кет. Короче, мен мына сетпен тек қана гранатамен топ бір алғам. Болды ба? Ероха, білесің ба, еще осы сетпен біз сенімен бірге видеолар түсіргенбіз, көп видеолар түсіргенбіз. Фабрикаға түстік. Достар, Ероха тағы осы сетін киіп алып, видеоларында, стримдарда әдемі өлең айтып жүретін. Сол ескі сәттерді еске алып, бір өлеңнен жібер, Ероха. Мен тигенде сенің қолыңа қолыңмен, ұяласың, ұнайсың маған соныңмен. Болды ма? Мен енді билеп бастап жатыр едім ғой. Саған деген теңгеммен таусылмас біз сырлашындар болып өтейік бұл күнді өмірде. Көңілің кең диапазонындай фортепианоның, әнін көрген даусындай көне қара домбыраның, тәні күнге сүйген бояуындай. Ендеше осындай көңіл күймен рейтингқа кеттік. Клоктауыр шаһардан пик шаһарға келіп қалдық. Қонақтар келе жатыр екен, брат. Ё-ма-ё. Абайла. Менде көмектес, кулак. Нок, нок, нок. Хорош. Хорош. Досы қаяқта? Досы қайда? Досы сатып кетті. Досың қаяқта? Е, айт! Лақтырды. Келді. Нок. Хорош. Давид. Дым көрмегенбіз, кешір. Сындыр. А, тимейт болып жатыр, тимейт болып жатыр. Жоқ, брат, қашып кетті анау. Қашып бара жатыр анау. А, мә. Мына лутат етіп жүр екен ғой. Мен мынаны тимейт болып жатыр ма десем, мына жерге отырып тұрады. А, брат, мен кітапханада жүр. Қазір баратырмын. Лабордың атында. Өмірімде бармайтын кітапханаға баратырмын. Қашып батыр анау ар жағына. Ойбай, анау. Бүйтіп жатып барсам көріп қоям екен. Аман, таң таң тараң тараң таң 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 тараң тараң таң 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 тараң тараң таң таң тара тара тай тара та тараң. Көріп тұрған жоқ анау. Көріп тұрған жоқ оны. А, көрді, көрді. Ей, сен не істеп отырсың? Мен сол Arizona Mobile ойнап. Қайда? Сен әлі GTA-дағы өте ауқымды онлайн симулятор туралы естіген жоқсың ба? Полициялардың құрамына кіріп, қаланы қылмыскерлерден құтқар. Немесе бандиттердің құрамына кіріп, район мен район қырылыстарына қатыс. Жап-жаңа машиналарды айдап, қалада шіреніп жүр. А, ұмытып кеттім. Бұндай машиналарды алу үшін сенде ақша болу керек. Бизнес ашып, өзің қалаған машинаны сатып ал. Немесе машиналарды алып сатар бол. Тап осы жерде сен кім болғың келеді, сол бола аласың. Тағы не керек? Сервер ішіндегі жарыстарға қатыс. Машина мен дрифт, корабльді жаулап алу, airdrop үшін қырылыс, Тағысын тағы. Ойбай, мынау күшті ғой, қалай ойнаймын? Бірінші Arizona сызықша rp.com сайтына өтеміз. Осы жерден өзіңнің телефоныңа лаунчер басып аласың. Сосын лаунчерді орнатып, оны ашамыз. Ол ойынның файлдарын сенің телефоныңа автоматты түрде орнатып береді. Серверлер тізіміне өтеміз, сервер таңдаймыз, никнейм жазамыз, ойынға кіреміз. Arizona Roleplay, біз сені күтеміз. Адам курятникке адам. Абайла, абайла. Құлаттым біреуін. Хорош. Баста хедшот бердім, хедшот бердім досына. Абайлашы, абайла. Абайла. Нешестенка, нешестенка. Давай, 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 давай. Достар, Кызылека деген білесіңдер ма? Алла, Қазақстан! Абайла. Нок, нок, нок. Хорош. Көмектес. Йо! Қу до конца. Мына жерде алдында. Мә. Мен тығылып тұрам. Мен тығылып тұрам. Ойбай, ойбай. Олар мені көрген жоқ, көрген жоқ олар мені. Көрген жоқ олар мені. Мен аяғынан шығам. Иә, иә, сол жақтан шық. Алаңдатшы, алаңдатшы. Шығаршы, шығаршы. Басына бер жерім. Бер жердім, бер жердім. Ей! Сенам жарып отырмын. Давид етет. Давид етет, брат. Жоқ, берілме. Нок. Мә сен. Давай, брат, мен саған сенем. Бергеңдер. Давай, берілмеймін. Намысты қолдан бермеймін. Давай, брат. Брат, алты оқтықтың күшін көрсететін кез келді. Тоқта, тоқта. Мынаны қарасай, мына жақта отырып аламын. Давай, брат. Ей! Алға Қазақстан. Адам! Қайда? Школада атып жатыр біреу. А, не, не, жүгіріп бара жатыр. Құлаттым, құлаттым! Хорош. Досы қаяқта? Басқа адамдар. Достар, қараңыздар, дәл қазір сіздер ескі Досымжанның скиллы қалай өзгергенін көресіздер. Ей! Скиллың керемет екен, брат. Айға таңба басқандай. Адам, адам, адам. Қағам! Қағам! Ей! Ей! Өлтір, брат. Өлтірсей? Ей! Мынау қалай қалай өліп қалды? Мә, мен боқтап атқан шығар, ә? Железный бетон, брат. Мені қарап отыр, ешак деп жатыр ғой, примерно, брат. Боқтама, е. Өзің сондай. Боқтама. Өзің сондай. Боқтама. Ем. Сен. Ей! Сен. Машинам қақты? Машина қайда? Ем, ма. Ем, машинам! Жердің астына кіріп кетті. Ішіне шығады шығар. Машинамыз жоқ, брат. Екеу ма, екеу ма? Жоқ, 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 біреу. Білмеймін точно. Курятникта, курятникта. Тауық қораға кіріп кетті. Қораға кірді деген осы ғой міне. Тауық қораға. Ей! Екеу ғой мыналар. Қашып бара жатыр. Менде біреу. Біреуін құлаттым. Хорош. АП гуд. Не деген скилл мынау? Кімнің кімнің скиллы? Кімнің кімнің скиллы? Кімнің кімнің скиллы? Менде. Бля, мынау сол жаққа кетіп кеткен ғой. Қашам мен. Қашшы. Қаштым. Ей, біреу жүр. Көтім дірілдеп жатыр. Әбі ат. Көтім дірілдеп жатыр, тоқташы. Бірақ келді. Так, әдемілеп лутать етіп алайын. Брат, артында абаймен көсеп тұр, брат. Ей! Ойнап, шуга. Көтіп о! Хорош. Ойбу, брат. Хорош. Хорош. Мина қойып кет. Хорош. Брат. Хорош. Досым! Кел! Хорош, брат. Мә, брат, бірдеңелерді алып алдым әйтеуір. Ма, тастап кетем, противогаз, ал сразу. Ей! Бол, тез! Брат! Ма, противогаз тастадым, ал! Досым! Брат, кеттік! Хорош! Қайтар противогазымды. Бітті, брат, үшеуін де ішіп қойдым. Ой. Атып жатыр, атып жатыр, атып жатыр. Бізге емес, бізге емес. Кеттік, арттан барайық, арттан барайық. Көрінбе, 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 көрінбе. Көрінбе, көрінбе, брат, көрінбе, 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 көрінбе. Таң тараң тараң таң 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 тараң тараң таң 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 тараң тараң таң таң. Таң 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 тараң тараң. Все, все болды. Көрді, көрді. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Бойға жинап күш. Бойға жинап күш. Мен зажимщикпін. Мен зажимщикпін және менің ұятым жоқ. Сема. Мә. Сема.